Ал Алматыда жаппай көлік ұрлаумен айналысқан қылмыстық топқа қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Соңғы кездері көліктердің жиі жоғалғаны сонша тұрғындар полицейлер жұмыс істемейді деп тіпті президенттің атына видео үндеу жолдаған еді. Осы видеодан кейін күдіктілер іле-шала ұстала қалды. Ендігі мәселе шын қылмыскерлер ұсталды ма? Өйткені кінәлерін ешқайсысы мойындамай отыр. Көлігінен айырылған алматылықтар күдіктілер ұсталды дегенде қатты қуанған, алайда 5 машина ғана иелеріне беріліпті. Тергеу аяқталып 28 желтоқсанда басталған сот ісі әлі жалғасуда. Жауапқа тартылған 5 күдікті тергеуде айтқан уәждерін сотта өзгертіп айтуда дейді жәбірленушілер. Көліктері жаппай ұрланғандар тергеу кезінде де сотқа да тиісті айғақтар мен дәлелдерді өзіміз ұсындық дейді. Ұрыларды біздің естің алдына кеп түсірген қоймыз, мына жерде мынандай машина алдым деп. Даже сол видеолардың өзі жоғалып кеткен біреудің ықпалы ма, әлде әдейі істелген бе білмейміз. Оның бәрі істе тігілмеген. Енді ұрылардың айтып отырғаны, ол кезде ешқандай видео түсірген жоқ. Біз просто алдын ала ұрлаймыз деп осы жерден көргенбіз, бірақ оны басқа біреу ұрлап кетті деген сияқты өздері сөздеріне тайқып кетіп жатыр. 2017 жылы Алматыда 155 машина ұрланып, 89 ғана табылған. Бұл қалалық полицияның дерегі. Шілде айында бір ғана ауладан бірнеше көлік жоғалып, тұрғындар шу көтерген. Кейін ұйымдасқан топ ұсталды деген полицейлер тергеуді бастаған. Жауапқа тартылған 5 айыпталушыны 6 заңгер қорғап жатыр. Солардың бірі кінәсіз жандар сотталып кетуі мүмкін дейді. Модернизация болып жатыр. Соған қарамастан біз ойлаймыз енді сот үкімі заңды түрде шешіледі деп ойлаймыз. Бәрін кінәсіз адамдар бұл жақта бар, кінәсіз адамдар бар. Жай, допустим, дәлелдер жоқ іс бойынша. Жоғалған 11 көліктің өзгесінің қайда екені белгісіз, бірақ Қордай кедені арқылы Қырғыз еліне өткен көліктер заңды түрде сатылғанын сол елдің полицейлері хабарлапты. 2 айдан асқан сот ісінің жарыс сөзі 16 наурызға белгіленді. Жарас Ниязбек, Ринат Абулқайыров, Информбюро, Алматы.